саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші дәрісіміздің тақырыбы мехатрондық және робототехникалық жүйелердің құрастырушы модельдері. Бірінші, біздер тақырыптың негізгі сұрақтары мен жоспарына тоқталатын болсақ, адам-машиналық интерфейс, бірінші, екінші басқару кешенінің құрылымы. Біріншіден адам-машиналық интерфейс дегенге тоқталатын болсақ, адам-машиналық интерфейс немесе қолданушы интерфейс бұл бағдарламалық жүйенің маңызды элементтері болып табылады және олар оператор, қолданушы және робототехникалық жүйелер арасындағы ақпаратты алмасуды қамтамасыз ету үшін арналған. Адам және робототехникалық жүйелермен өндіруші және қолданушы сияқты кездеседі. Робототехникалық жүйелердің өндіруші мақсатында берілген интерфейс үшін қандай жабдық қолданылатынын шешу, сонымен қатар өндіруші программалық қамтамасыздандыру дайындайды, яғни интерфейс көмегімен оператор мен робототехникалық жүйелердің ақпарат алмасу үшін команда жиынын анықтайды. Робототехникалық жүйелерді дұрыс бақылау үшін операторы неден бастау керектігі, неге ұмтылу керектігі, нені күту керек және оларды орнатылған жағдайда тез шешу керек, осылардың барлығы орындалу керектілігі айтылған. Бұл жүйеде оператор робототехникалық жүйелер көмегімен іске асырылатын нақты мақсаттары мен есептері бар қолданушы ретінде болады. Бұл жағдайда бағдарламалық жүйе және барлық робототехникалық жүйелері қойылған мақсатта жүзеге асырылушы құрал болып табылады. Мақсаттың табысты шешімі көбінесе адам-машиналық интерфейстің мүлтіксіздігіне байланысты. Сондықтан робототехникалық жүйелер басқару бойынша оператор функцияларын жобалау кезінде интерфейс өндірушінің көз алдында болуы қажет. Мысалға, интерфейсті жобалау кезінде үш негізгі принцип бар. Ол қарапайым, көрнекілік және тізбектілік деген. Осы негізгі принциптерде қолданады. Қолданушы интерфейсін құру кезінде дисплейде жүйе моделін көрсетуге ұмтылады. Қарапайымдылық ол оператордың шешімін қабылдануын қиындататын маңызды деректермен бірге көптеген қосымша деректер шықпауын білдіреді. Көрнекілік мақсатта ол қолданушының болып жатқан үрдісте тікелей байланыста және қатысушылық сезімі болуы. Кейбір жүйелерде көрнекілік графикалық метафор пиктограмма көмегімен жетеді. Мысалы, кескін ассоциациясын туғызады. Олар қолданушы көмектеседі, жаңылдырмайды. Мысалы, пиктограмма, иә. Мысалға, арыңызда көріп отырған пиктограмма. Мысалға, суретте ол ортаның өзгеру температурасының шкаласы көрсетеді және осы пиктограммада жіберілетін шектер белгіленген. Бұл жағдайда оператор нақты өзгертулерге берілген шектеулерге екені немесе ауытқулардың бар екенін көрсетеді. Тізбектік ақпарат функциясы бойынша ұқсастықты көрсету үшін бір типті белгілену қолданылады. Мысалға, F10 пернесі егіп команданы босату үшін қолданылса, онда ол пернені құрылғы драйвері жүктеуге пайдалануға болады. Қолданушы интерфейсі табиғи тілді қолдану көбінесе адам мен машина арасында ақпаратты алмасуға мүмкіндік туғызады. Қолданушы интерфейс құрылғысы ретінде монитор, пернетақта, басқару панельдері, тышқан, трекбол, джойстиктер, қашықтан басқару құрылғылары қолданылады. Жетілмеген интерфейсі бар құрылғы ретінде көп қолданылатын көп батырмасы бар пультті айтуға болады. Бұндай көп батырмасы бар тек басқару үшін үрдісін қиындататын және сатып алушыға тиімділік жағынан ғана ақталады. Жеткілікті интерфейсі бар робототехникалық жүйелерге мысалы ретінде банкоматты келтіруге болады. Мысалға, банкомат интерфейсі көпшілік дайындығы жоқ қолданушыға есептелінген. Мысалға, күрделі робототехникалық жүйе болып саналатын банкоматты қолданылу өте оңай болып келеді. Басқару кешені, мысалға, басқару кешеніне, мысалға, біздерде
басқару кешені комплексті негізгі модулі ретінде микропроцессор немесе орталық оператор Central Processing Unit, яғни ЦПУ болып табылады. Қазіргі уақытта кез келген мехатрондық техника, тұрмыс техникасынан бастап, пилотты жоқ ұшақпен аяқталған осылардың бәрінің микропроцессорлары бар. Олар ретінде қозғалысты басқарады және техникалдағы үрдістерді бақылайды. Микропроцессор деп бір немесе бірнеше үлкен интегралды сұрбада, өте үлкен интегралды схемаларда программалық басқаратын құралғы. Ол ақпаратты өңдеу және оны басқару үрдісінде жүзеге асырылады. Мысалға, микрокомпьютер құрылымына кіретін бірігіп қолданыла алатын процессорлар жиынтығы микропроцессорлық кешен деп аталады. Қабылданған терминология бойынша, егер ақпарат өндіруші робототехникалық жүйе мысалға қолданылса, ол кез келген есептеуде, ақпараттық жүйеде, өлшеуде және басқару жүйесінде микропроцессорлық жүйе деп түсіндіріледі. 1965 жылы атақты ғалым Гарден Мур ашқан заң бойынша процессор өнімділігі әр жарты жылда өзіндік құнын сақтап қалып, егеселінеді. Мұндай өнімділік деп процессордың тактілік жиілігін анықтайтын ақпаратты өңдеу жылдамдығын айтамыз. Ақпаратты өңдеу жылдамдығын және микросхемаларды интегралдау дәрежесін көбейту үшін әртүрлі тәсілдер қолданылады. Мысалы, микропроцессорлық құрылыстың және түрлендіру технологиясын ақпаратты беру және сақтаудың жиі өзгеруі салдарынан мұнда микропроцессорлықтың негізгі жұмыс қағидалары мен өзара байланыс түрлерінің мәселесін қолданады. Робототехникалық жүйелердің, бағдарламалық жүйелер мен ақпараттық құралдардың кең түрі арнайы әдебиеттерде қарастырылады және робототехникалық жүйелерді басқару жүйесі деп аталатын компьютерлік робототехникалық жүйелердің ұйымдастыру жүйелері болатын, мысалға, біздің пәніміз сияқты пәндер қарастырылады. Яғни ЦПУ персоналдық компьютер, бізде жадының винчестер, диск жетекпен және олардың перифериялық құрылғысы, пернетақтамен басу және басқа да құрылғылармен өзара байланысы, мысалы, негізінде басқару жүйесінің ақпаратты құралдарын құрудағы үйренуге болады. Микропроцессорлық контейнер ақпаратты өлшеу құрылғыларының және коммуникациялық жүйесінің жиынтығы, ол модульдердің мысалы ретінде ұсынылады. Микропроцессорлық комплекстер деп сақтау құрылғыларының және процессор жүйесінің қосымша жүйелері, енгізу, шығару, үзу, жадыға тікелей қатынау сияқты процестер жиынтығынан тұратын құрылғыларды айтуымызға болады. Біздерде мысалға басқару жүйесінің кешенінің құрылымы, басқару жүйесін басқару кешені ақпараттық жүйенің жұмыс істеу қағидаларына және әртүрлі ақпараттық жүйе арасындағы байланыс, яғни өзара байланыс түсіну үшін қарапайым архитектурасы, яғни гипотекалық үлгісі таңдалынады. Бұл құрылғыны және басқару кешенінің гипотекалық үлгісі жұмыс қағидаларын үйреніп алғандарға және болашақта қазіргі заманғы нақты басқару кешенін түсіну оңай болады. Мысалға айтатын болсақ, микроконтроллерлер ол белгілі бір құрылғы және технологиялық үрдісін басқару алгоритмін іске асыруға тікелей бағытталған. Бұл функцияны өндіріс контроллерімен орындай алады. Алайда микроконтроллердің әсерінен Peripheral Interface Connect контроллер сериясы өте кең таралған. Себебі арзан және мехатрондық объектінің кешенді өндірісінде қолданылады. Оперативті
оперативті жады random access memory ол процессормен тікелей байланысты өте сақтау есе сақтау құрылғысының бірі болып табылады. Ол процессор оперативті жадыға шығынан деректерді және командада жазып оқиды. Оперативті жадыға ақпаратты қорек көзін өшіргеннен кейін сақталмайды. Енгізу шығару және порт жүйе порты. Ол өндірістік контроллерде және программаның логикалық контроллерінде ерекше дамыған контроллері және адаптер арқылы процессорға перифериялық құрылғыларды қосу үшін пайдаланады. Жадыға тікелей қатынау құрылғысын процессорларды перифериялық құрылғысы басқаруға басқарылған кезде жүктелуге мүмкіндік береді. А порты арқылы жадыға тікелей қатынау құрылғысына сигнал береді. Осы кезде F порты арқылы перифериялық құрылғысы контроллеріне сигнал береді. Бұл жағдайда перифериялық құрылғы контроллер жадыға бірнеше байт тікелей қатынау құрылғысына жібереді. Ал ол бұл деректерді процессордан өтіп келіп оперативті жадыға орналастыра алады. Процессор қайта жіберу кезінде оперативті жадымен жұмыс істей алады. Осылардың барлығы командаларды өңдейді. Енгізу шығару жүйесі портты өндірістік контроллерлерде және программаланатын локалық контроллерде ерекше дамыған. Контроллер және адаптер арқылы процессорға перифериялық құрылғыларды қосу үшін пайдаланылады. Жадыға тікелей қатынау құрылғысы процессорды перифериялық құрылғысы басқарылған кезде жүктелуге мүмкіндік береді. Оперативті жады ол процессор үзу жүйесі, яғни осы суретте көрсетілген дей бізде A порты арқылы жадыға тікелей қатынау құралдар сигналдары беріледі. Осы кезде B порты арқылы перифериялық құрылғы контроллеріне сигнал береді. Бұл жағдайда перифериялық құрылғы контроль жадысына бірнеше байт тікелей қатынау құрылғысын жібереді. Ал ол бұл деректерді процессордан өтіп келіп оперативті жадыға орналастырады. Осы жағы кезде мысалы процессор қайта жіберу кезінде оперативті жадымен жұмыс істей алады да және командаларын өңдеуге мүмкіндік береді. Контроллерде мысалы осы суретте контроллерді орындаушы деңгейде нақты құрылғыны басқару үшін электронды құрылғыны ұсынады. Олар процессор мен құрылғы арасындағы байланысты түйін болып табылады. Мысалы контроллер мен процессорлар үшін өзара түсінушілік ретінде драйверлер қызмет атқарады. Драйверлер нақты құрылғы мен оның контроллері арқылы CPU мен өзара байланыстыруды қамтамасыз ететін программаларды ұсынады. Мысалы, әртүрлі басқару кешенінің модельдері магистралды сызықтық сигналдары арқылы мысалға біріктіреді. Шина деп байланыстырушы сызық жиынтығын атаймыз. Сызық санының шина разряды анықталады. Мысалы, қарастырылып отырған басқару кешені адрес шинасы, деректер шинасы және басқару шинасы бар үш шиналық құрылымда болып табылады. Басқарушы кешенінің әр компонентінде оперативті жады ұяшықтарға енгізу шығару портының өзінің адресі болады. Мысалы, адрес шинасы мен нақты құрылғыға адрес беріледі. Бұл жағдайда процессор адрестік шинада орнатылған адрестің құрамына қосылып, деректер шинасы арқылы осы құрылымдармен деректерді алмастырады. Мысалы, басқару шинасы көмегімен процессорға нұсқаулар енгізеді. Мысалы, ақпараттарды жазу, деректерді қабылдау, қайта жіберу, дайындалған контроллерді басқару, ақпараттық үзу және осылы сияқтылар жатады. Мысалға біздер оперативті жады туралы айтылған кезде оперативті жады ол процессормен тікелей байланысты есте сақтау құрылғыларының бірі болып табылатындығын айтып өттім. Процессорлы оперативті жады ұяшығынан деректерді және командаларды жазып оқиды. Енгізу және шығару жүйесінің порты өндірістік контроллерлерінде және программалардың локалық контроллерлерінде ерекше дамыған контроллерлер пайдаланылады. Жадыға тікелей қатынау құрылғысы процессорлардың перифериялық құрылғысын басқарған кезде жүктеуге мүмкіндік береді. Мысалға біз
айта кететін болсақ, қолданушы интерфейсін құру кезінде дисплейде жүйеде өндіріс дисплейдық жүйеде моделін көрсетуге ұмтылады. Қарапайымдылық ол оператордың шешімін қолданылуын қиындататын маңызды деректермен бірге көптеген қосымша деректерлердің шықпауын білдіреді. Осы көрнекілік мақсатта қолданылатын қолданушыға болып жатқан үрдісте тікелей байланысты және қатысушылық сезімі болуы кейбір жүйелерде көрнекілік графикалық метафор пиктограмма көмегімен жетеді. Адам мен машиналық интерфейсі немесе қолданушы интерфейсі бағдарламалық жүйесінің маңызды элементтері, ол операторлар мен қолданушы және робототехникалық жүйелер арасындағы ақпарат алмасуды қамтамасыз ету үшін арналған жүйе болып табылады. Мысалға, сонымен қатар өндіруші программалық қамтамасыздандыру дайындайды, яғни интерфейс көмегімен оператор мен робототехникалық жүйелерді ақпарат алмасу үшін команда жиынын анықтайды. Робототехникалық жүйелердің дұрыс басқару үшін оператор неден бастау керектігін және неге ұмтылу керектігін, нені күту және оларды орындалған жағдайда тез шешу керек екендігін білуі керек. Бұл жүйеде оператор робототехникалық жүйелермен іске асырылатын нақты мақсаттар, яғни қойылатын мақсатқа жүзеге асырушы құрал болып табылатын адам машиналық интерфейсінің мүлтіксіздігіне байланысты. Осы жүйелерде, мысалға, бүгінгі біздің негізгі тақырыбымыз бізде берілген бүгінгі тақырыбымыз мехатрондық және робототехникалық жүйелердің құрастырушы модельдері. Осы негізгі сұрақтарға біз тоқталдық, ол адам машиналық интерфейс басқару кешенінің құрылымы деген сұрақтарға. Ендігі біздің мақсатымыз бақылау сұрақтарына жауап беру. Ол бірінші, адам машиналық интерфейсін қалай түсінесіз дейді. Екінші сұрақ, интерфейсті жобалау кезінде сақталатын үш негізгі қағиданы айтаңыз дейді. Одан кейінгі, микропроцессорлық деңгейді қалай түсінесіз дейді. Төртінші, микропроцессор кешенінің құрылымын келтіріңіз дейді. Микропроцессор қандай функцияларды орындайды дейді. Осы сұрақтардың негізгі сұрақтарға жауап беруге сіздер тиіссіздер. Бұның барлығы лекцияда айтылып талқыланып кетілді. Мен сізге лекцияны толық түсіндірдім деп санаймын. Алдағы лекцияларда біздер басқа да робототехникалық жүйенің сұрақтарын қарастыратын боламыз. Сіздерге бүгінгі лекцияның тақырыбын толық аштық деп есептеймін. Сол себепті сау болыңыздар. Келесі лекцияларда жүздескенімізге сау болыңыздар.